Президент Нұрсұлтан Назарбаев православ христиандары мен барша қазақстандықтарды Рождество мерекесімен құттықтады. Мемлекеттің өз азаматтарының рухани ұмтылысына деген ізгі де сыйластықты көзқарасы біздің еліміздегі дінаралық келісімнің ең басты негіздерінің бірі. Адамзаттың мәңгілік ақиқаттарына, адамгершілікке өзара құрмет пен қолдауға сүйене отырып, біз барлық конфессиялардың дамуына жағдай жасадық. Ортақ ұйымыз Қазақстан Республикасында бейбітшілік пен келісімді сақтай алдық. Бүгінде Қазақстан қоғамның ажырамас бөлігіне айналған православ дін өкілдері еліміздің әлеуметтік экономикалық және рухани дамуына, конфессияаралық қатынастардың үндестігіне сүбелі үлес қосуда. Рождество күндері мәңгілік адамгершілік құндылықтарды сақтай отырып, сүйіспеншілік пен ізгілікті, ақ ниет пен рухани тазалықты әрбір жүрекке жеткізеді. Осы арқылы қазақстандықтардың бойына өзара сыйластық, кемелдікке ұмтылу, ізгі істер жасау секілді жоғары адами қасиеттердің сіңуіне ықпал етеді. Сіздерге қымбатты отандастарым, зор денсаулық, рухани сергектік пен күш жігер, сарқылмас қуат пен ізгі бастамаларыңызға табыс тілеймін делген құттықтауда.